Ғылыми негізсіз жасалған шаруаның салдары ауыр болуы мүмкін. Ғылым және технологиялар жөніндегі ұлттық кеңестің отырысында президент әуелі еліміздегі қазіргі ахуалға тоқталып, жылдар бойы шешімін таппаған мәселелерді жүйелі түрде шешуге пәрмен берді. Әсіресе, елімізде болып жатқан су тасқыны кезінде білікті мамандар мен ғалымдардың тапшылығы айқын сезіліп отыр. Апатты ғылыми тұрғыдан болжау, оның ықтималдығы мен әсерінің ауқымын дер кезінде бағалау өте маңызды. Су тасқыны, орман өрті және Алматыдағы жер сілкінісі осыны айқын аңғартты. Бірінші кезекте ғылымның әлеуетін техногендік және табиғи апаттарды болжау мен климаттың өзгеруіне қарсы күресу үшін пайдалану керек, деді мемлекет басшысы. Әйтпесе төтенше жағдайлардың алдын алу мүмкін емес. Бұл ретте тиісті ғылыми қорытындылардың сапалы жасалуы да аса маңызды. Бұл түптеп келгенде жұмыс тәсілін түбегейлі өзгерту талап етеді. Мемлекеттік органдар жан-жақты зерттелген дәлел-дәйектерге сүйеніп жұмыс істеуі тиіс, деген президент ғалымдарды қажет құрал-жабдықпен толық қамтуды тапсырды. Кәсіби мамандарды даярлауға да ерекше екпін берілмек. Одан бөлек шетелде табысты жұмыс істеп жүрген ғалымдарды Қазақстанға қайтару жайы да сөз болды. Халықаралық тәжірибені жан-жақты зерттеп, шетелден білікті мамандар мен ғалымдарды тарту мақсатында барлық мүмкіндікті қарастырған жөн. Ол үшін елімізде табысты еңбек етуге қолайлы жағдай жасау керек. Жалпы мемлекет, ғылыми қоғамдастық және бизнес арасындағы жасампаз серіктестік отандық ғылымда өрге сүйрейтін негізгі шарт екеніне сенімдімін.